Алғашқы кадрда біз полицейлер кафеге кіргенде бір стакан кофе ішіп отырған адамды көреміз. Бұйрықты естіген соң қолын жоғары қойып, еш қарсылықсыз беріледі. Оны алып кеткен соң артта қалдырған латте көбігінде сұрақ белгісін қалдырады. Алғашқы тизер осыдан бір жыл бұрын өндірістің тоқтап қалуына дейін түсіре алған кадрлардың аздығына негізделген қысқаша көрінісін ұсынды. Фильм бастапқыда 21 маусымда кинотеатрларда көрсетілу керек еді. Кейін 1 қазанға дейін созылды. Енді кинотеатрларда 2022 жылы 4 наурызда шығатын болады. Жақында көрсетілімге шыққан инсайдерлер фильмнің қандай болатынын айтты. Олардың айтуынша, таспа Хеллоуин кезеңінде орын алып, бір аптаға созылатын детективтік сюжетке арналады. Роберт Паттинсон Бэтменді осы ғасырда үлкен экранда бейнелеген 3-ші актер. Трейлердің басында Бэтмен Архем ауруханасы келеді. Ридлер шынының артында шынжырмен бекітілген. Дәл осы көрініс кезінде Бэтмен Ридлерге айқайлап, әйнек тұрады. Бэтмен әйнектің арғы жағында «Сен не істедің?» деп ашулана айтады. Болжам бойынша бұл көрініс фильмнің ортасында немесе соңына қарай орын алуы мүмкін. Сондай-ақ Ридлердің Бэтменге «Мен саған жетуге тырыстым» дегеніне қарағанда, түрмеде отырып, қылмыстық ісін жалғастырады. Бэтменнің даусына келетін болсақ, көрермендер Бэтменнің кекшіл екенін айтқан. Фильм жарық пен қараңғылықты теңдестіреді. Ал Бэт дабылды қорқыныш құралы деп атайды. Бұл жарық аспанға түскенде жай қоңырау емес, бұның ескерту екенін айтып комиссар Гордонға түсіндірді. Трейлерде Бэтмен бұрынғы нұсқаларға қарағанда әлде қайда ашулы және қатыгез. Тіпті Бэтменнің адам өлтіруге дайын екені көрініп тұр. Мэтт Ривз фильмнің реңі Ноланның марапатталған трилогиясынан әсер алған сияқты. Готэм Сити керемет готикалық көріністерге толы. Сонымен қатар, Бэтменнің дәлізде қатыгездікпен төбелесетін көрінісі бар. Қарулы адамдар Бэтменге оқ жаудырған кезде оларға қарай баяу жүріп, оңайлықпен соққының астына алады. Фильмде өте қараңғы атмосфераны музыка толықтырады. Nirvana тобының Something in the Way әні қараңғы кадрлардың фонында естуге болады. Бейнеде тректің баяу орындалатын нұсқасы бар. Бір қызығы, бұл ән өткен жазда бірінші трейлерде қолданды. Трейлерге композитор Майкл Джакино жазған әні берілген. Әнді топтың фронтсері Курт Кобейн жазған. Жол көпірдің астында тұратын адамның бейнесін салатын Кобейннің өмірімен Бэтменнің байланысы бар. Өйткені Брюс Уэйннің өмірі ауырсыну мен қайғылы жарақатқа негізделген. Картинаның басты антагонисті жалғыз Ридлер емес. Бэтменнің галереясында бірнеше қарсылас бар. 2019 жылы Джокер фильмі франшизаның қалған бөлігінен ерекшеленіп, комикстермен байланыспаған еді. Сондықтан басқа фильмдермен араласпайды. Дегенмен, олар бір-бірімен байланыспаса да, Джокер мен Бэтмен бір ғаламда оңай өмір сүре алады. Байқасаңыздар, екі фильмде бір-біріне сәйкес келетін нәзік стиль бар. Егерде Мэтт Ривз болашақ сиквелдерге Джокерді қосатын болса, онда бұл рөл Хоакин Феникске бұйыруы мүмкін. Майкл Кейтонның Бэтмобилі кең қанаттар мен көліктің ұзындығы Тим Бёртонның готикалық реңін береді. Ал Кристиан Бейлдің жауынгерлік танкасы Қара сері трилогиясы милитаристикалық эстетиканы ұстанды. Бэтменнің алғашқы тизерін көргенде артқы жағында керемет зымыран күшейткішімен көк жалынды. Сонымен қатар Корин Фарреллдің пингвинін қуып келе жатқан Бэтменнің бірнеше кадрлары әдемі түсірілген. Роберт Паттинсонның темір тұлпары резеңкелі дөңгелектің күйген иісімен артқы жағында нитро қондырғысының жануы ыстық көрініс береді. Аударылған пингвин құйрығынан айырылдым деп ойлады. Дәл сол уақытта жанып тұрған апельсин түстес алаудың қасында тұрған Бэтмобилдан өзіне тура келе жатқан серінің қорқынышты көрінісін төңкере қарайды. Паттинсонның Бэтмобилі Адам Уэст пен Майкл Кейтон дәуірінің супер қаһарманы мен Кристиан Бейл мен Бен Аффлек ұнататын танкі тәрізді беріктігі жоқ бірегей көлік екені анық. Комикспен салыстырғанда, әсіресе 1970 пен 1980 жылдары Бэтмен спорттық көлікті басқарды. Паттинсонның 2 жыл бойы сергек болғанын айта кету керек. Жалғыз көлік дизайн емес, қарапайым костюм мен гаджеттер соған сәйкес келеді. Брюс Уэйннің Готэмдегі тәртіпсіздікпен күресудің 2 жылында қылмыс лорды пингвин және мысық елмен бірге терең жемқорлықты тоқтатуға күш салады. Бэтменнің басты қарсыласы Ридлер Джокерге үзіліс алуға мүмкіндік береді. Пікірталастардың көп бөлігі Бэтменнің антагонисті Пол Дано ойнаған Ридлер шын есімі Эдвард Нигма туралы айтылған. Суперзолымның бетпердесін анық көрсететін плакат DC жанкүйерлері арасында үлкен резонанс тудырды. Аузы жабылған бұлғары бетперде Зодиак деп аталатын калифорниялық серия өлтірушіге ұқсайды. Трейлер бастала салысымен Эдвардтың қолға түсуі Ридлердің стратегиясы туралы көбірек сұрақтар қалдырады. Оның түрмеде отырғаны құлық жоспарының бір бөлігі болғанға ұқсайды.
Трейлерде көрсетілгендей, Ридлер кафеде жалғыз отырған кезде еш қарсылықсыз қамауға алынады. Полиция қызметкерлері оның басын асхана үстеліне қойып, сөйлеуге немесе эмоционалды жауап беруге тырыспайды. Готэм сақшылар Ридлерді қоғамдық кафеде еш айыпсыз ұстау өте оңайға соқты. Эдвард тұтқындалған соң, кофенің ішінде латте көбігінде сұрақ белгісін қалдырады. Ридлер полицияның келе жатқанын білмесе, кофенің ішінде сұрақ белгісін не үшін қалдырды? Мүмкін, кафеда тұтқын қалу Ридлердің жоспары болған шығар. Ридлер сыбайласымен бірге сыртқы қылмысты жалғастырады. Ал Эдвард болса жоспарын сырттан бақылап, түрмедегі мәселемен айналысады. Өзін түрмеге отырғызу арқылы сыбайлас жемқорлықпен жиі айыпталатын мекемелерді әшкерелейді. Ридлер бас комиссар Гордон мен Готэмнің сует жасағын ұнатпайтын анық. Теория бойынша жұмбақшы Бэтменді ұстап алады. Ол кейіпкердің жеке басын ашып, оны эфирде өлтіремін деп қорқытады. Барлық жерде қара, көк және өлі деген не? Бұл жұмбақты трейлердің соңында Ридлер қояды. Жанкүйерлердің айтуынша, Ридлердің жұмбағы Бэтменді меңзейді. Себебі көк және қара түстер суық қанды Брюс Уэйн мен мұңды Бэтменге байланысты айтылған. Яғни жұмбақтың шешімі қара серінің қос өмірін меңзейді. Кейбіреулер автордың пікірімен келіспейді. Жұмбақтың шешімі қара және көк түстер Готэмнің полиция формасын нұсқауы мүмкін. Сондықтан комиссар Джеймс Гордон тұзаққа түскен болар. Екі трейлер Ридлердің бірнеше құрбандарын, атап айтқанда Готэм мэрі Дон Митчеллді, Готэмнің аудандық прокурор Гейл Колсонды және Готэм полиция комиссары Пит Саваждың есімдерін байқаймыз. Брюс осы уақытқа дейін жинаған барлық жұмбақты шешіп келгенде, әкесінің күнәлары туралы сұраққа тоқтайды. Ридлер Томас Уэйнге қатысқан кез келген сыбайлас жемқорлық әрекеттеріне байланысты, оның ұлы Брюс Уэйн артынан кетуі мүмкін деп санайды. Брюстің әкесін нысанға алудың түпкі мақсаты Томас Уэйннің қаланы бақылайтын Готэмнің бай азаматтардан құралған қылмыстық топтың үкілер сотына қатысуы себепші болар. Бэтмен оқиғасы Дэвид Финчердің 7 фильміндегі сериал өлтіруші зұлым Джон Доуды еске түсіреді. Джон Доу 7 өлімге әкелетін күнә негізіне құрбандарды аулағаны сияқты Ридлерде Готэмдегі жемқорларды жазалайды. Джон Доудың түрмеге жабылуымен Ридлер секілді өзін әдейі қамауға алумен байланысты ұқсастықтар бар. Ридлер Готэмнің полиция департаменті саясаткерлерді жалпы қала жасаған ең күрделі сыбайлас жемқорлық деп санау мүмкін. Не болса да қара сері үшін жұмбақшы ол ойлағаннан әлде қайда қауіпті болады. You're part of this too. How am I part of it? You'll see.